Бәріне сәлем достар, мен Мейрамбек. Бүгін бізге машина ойнайтын боламыз. Осы машина, бүгін достар осы машиналарды сындыратын боламыз. Достар, біздің машинамыз дайын сияқты. Видео басталған лайктар басыңыздар, каналға тіркелген болсаңыздар тіркеліңіздер. Ал біз видеоға кеттік. Короче, достар, бізде осы мыжатын заттың қасына тұрып мыждыратын боламыз осы машиналарды. Кеттік, достар, мыждырамыз. Достар, осы жерден бастап мына жаққа барамыз. Кеттік ал. Басталды, достар. Давай, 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 машина кетіп тұр, кетіп тұр. Ей, газ неге жоқ осы мен? Без газсыз дедім, бірақ мә, бұл даже мынаны қылайын деді ғой. О, масы. Бізде капот жоқ дейсің ғой. Иә, достар. Мотор бірақ чуть тір сияқты, иә? Сен қаншаға жөнелтетіңіздер мынаны? Ойлансам, 40 мың, 50 мыңға жөнелтіп алсаңыздар ше, иә? Кеттік ал, достар, келесіне. Ал, достар, бізде келесі машина осы. Ол менің, достар, ең бірінші машинам. Короче, осыны тюнингтағанмын, жамағат, артынан несінде көріп тұрсыздар ғой. Бәрі заты бар. Тюнингтағанмын, өте әдемі машина, иә, достар. Мына Порш сияқты ше, менің ойымша, достар, иә. Қанша жазыңыздар, Порш сияқты. Кетті, достар, осы жерде жүре береміз. Без газсыз, достар, газды ғой шекелі. Менің машинам қатты жүреді ғой. Ой. Айбой, айбой, достар. Міне, әдемі түсте. Бізде 60% түсіп алды, достар. 60% снегу. Уай, жоқ қой маған осы. Не мынау? Фаланы қараңыздар, қаяққа кетіп қалған. Ё-моё, осындай. Тез машина кеттік. Иә, достар, уже біліп тұрған шығарсыздар, бізде Гелик Ваген. Бұл Мерседес болу керек негізінде, менің ойымша, иә. Достар, Гелик Вагенмен басамыз. Ана жаққа барған кезде газды құртамыз да, сөйтіп келетін жерге газ кетеміз. Кеттік, достар, басып барадық. Қалай Гелик Ваген, өзіңсің ғой, Гелик Ваген. Гелик Ваген, бас, давай. Өтіп кетеді, достар, өтіп кетеді, өтіп кетеді, өтіп кетеді. Оба, өтіп кетті, достар, бізде Гелик Ваген. Молодец. Бұл болмаған сияқты, иә? Мына алды сынып кетті, достар. О, достар, ой, жөнелтетін болсаң, 40 мыңға жөнелте аласың ғой, иә? 40 мың емес десең, 20 мың ақ қой. Бірақ қымбат болған соң енді 30 мың, 25 мың шығар. Кеттік келесіге. Ал, достар, бізде келесі машина Тесла. Достар, бәрін білетін шығарсыздар Тесла деген машинада. Бұны, достар, бір байбатша істеді ғой. Кім еді соның аты? Ұмытып қалдым, достар. Сол істеген деп айтайын, достар, әдемі машина. Төрт бұрыштеу ма? Бәрі істеген төрт бұрыштен істелінген. Кеттік ал. Оба. Кет, кет, кет. Басып барадық, басып барадық. Давай, достар, 200-ге бара тұрады. Жүрісі. Давай, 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 өтіп кете алады шығар. О, мынаны қараңыздар. Өтті. Әдемі өтті, көрдіңіздер ғой, достар, қалай өткен. Осы қараңыздар, асты чуть-чуть майысқан ба? Ал мен достар, келесі машина. Ал, достар, бізде последний машина. Мен, достар, осыны 14 мың алғам, ең қымбаты қазақша осы болып тұр. Вообще тюнингтамаған болушы, достар. Тек артынан не қостым? Бұл бұны бір азын алдым, 20 мыңға алдым артындағы несін. Осы ойындағы ақшамен. Короче, сондай тым тюнингтаған жоқпын, достар, бұған. Кет, достар. Қараңыздар, уже 100-бен. Ей, ей! Глазынан не глазынан қалып кетейін деп ғой. Кет, давай, 200-бен кетіп бара жатыр, достар, 200-бен, 200-бен. Ей, қаяққа ұшып жатыр? О, достар, зато өтті. Мына қарасы қаяққа кетіп қалды. Ей, вот. Секіре ма деп білдім. Достар, бәріне рекорд қойдырған осы. Менің ойымша. О, достар, төңкеріп қалды. Иә. Şu өмірде мынадан кейін, соққыдан кейін адам өліп қалады, иә, достар? Менің ойымша. Короче, достар, бізде ұтқан машина осы. Короче, достар, осы бізде ұтқан машина. Давай, достар, бәрі машина осыған соғысып шығамын. Аман қаламын, аман қалайын екен. Кән, ой. Осы. Ей, ей. Айбай, достар. Ей, қалай өліп қалды? Мен адам өліп қалды. Болмаған, короче, достар. Келесі машина кеттік. Достар, неге қайтадан мына естіп жатқан шығарсыздар ғой, соғыстырып. Өйткені, достар, видео аз болып қалған шығар, достар, сіздер үшін, иә. Достар, соғыстырамыз бұл машинаны. Кет, достар. Айбай, әдемі, әдемі, достар, әдемі, әдемі. Вау, алды жоқ, достар, бізде. Қараңыздар, қатты жүріп бара жатыр біздің машина. Вау, достар, қатты жүріп бара жатыр біздің машина. Вау, әдемі істеді, иә. Кеттік ал, достар, келесі машинаға. Бізде келесі машина ең бірінші заброшенный машина десең. Қандай машина, достар, мынаның атын вообще білмейді екенмін мына машинаны. Достар, өтіп алсын. Вау, алдынан соқпады, артынан соқты бізде. Вау. Достар, бізде қыпсы 6-7 қалды. 6-7. Опа. Вау, артында багаж бар екен, ашылып қалған, ашып тұрған. Ауа ұшып тұр мына жері. Немесе газ басып қалады. Молодец, кеттік келесі. Ал бізде келесі машина мына машина, достар. Ең бірінші рет туықтаған машинам. Ата, достар, бұның да артында несі бар? Мә, артынан соқты бұны да. Ё-моё, бес-ақ қалды ма? Не сынды бұның? Ішінен қол шықты мына жерде, майысып қалыпты. Ё-моё. Не, кетіп қал келесі. Ал бізде келесі ең соңғысы, достар, бізде Гелгваген. Гелгваген, достар, өте қатты үлкен ғой. Кетіп ал, алдынан соқты. Ей, болмады ғой машина. Жоқ, майысып қалыпты алды. Тағы соқтырайықшы, ең соңғы машина болған соң. Соңғы шейін қинайды, достар, бұл машинада сынғанша. Мә саған. Вау, достар, сынып қалды. Йо, ал жоқ қой мынаның, достар. Болды, достар, осы жерден машина боламын, осы ең соңғы машина болған соң. Сөйтіп видео бітіретін боламыз. Ё-моё, алды болмадың ба? Кетті, достар, қараңыздар. Давай, давай, әлі тірі мынау, жүреді. Айда аламын, достар. Баллондар әлі, төрт баллон сау. Бір баллон сынып қалыпты, достар. Қана, қайсы баллон сынып? Ей, артында баллон да сынып қалды. Мә, тұқамат, достар, әлі жүреді менде. Мен анау не сағыз болып отыр? Ей, жүрмейді машина бізде. Жоқ, жүреді. Короче, достар, біздің бір жақымыз келді. Біздің осы Гелваген. Бізде адам сағыз болып отыр, міне. Достар, сау болыңыздар.